Графикалық дизайн, веб-технологиялар, желілік және жүйелік әкімшілендірумен мобильді қосымша әзірлеу. Петропавлда World Skills Қазақстан чемпионатының өңірлік кезеңі өтіп жатыр. Сайыстың биылғы бағыты қазіргі уақытта аса сұранысқа ие мамандықтарды тоғыстырған IT саласы. Білім додасына жергілікті 5 колледжден 30-дан астам студент қатысуда. Сыннан сүрінбей өткендер республикалық, кейін халықаралық жарыстарда бақ сынайды. Жұрнаш Нұрбек Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің екінші курс студенті 17 жастағы жігіт ақпараттық жүйелер мамандығы бойынша білім алып жүр. Oral Skills Қазақстан чемпионатының өңірлік кезеңі IT бағытында болғандықтан ол өз білімін сынап көруді шешкен. Студент екі модульден тұратын желілік және жүйелік әкімшілендіру бағыты бойынша сынға түсуде. Бірінші кезеңде қатысушылар тең рангілі желі арқылы үш компьютерді қосулары қажет. Қазір мен бірінші модульде тапсырмаларды орындап, келесі тапсырмаға дайындалып жатырмын. Және де бүгінгі күні мақсатым жоғарғы нәтиже көрсету. Болашақта оны жұмысқа тұрардың алдында, бұл осы чемпионатта алған тәжірибені жұмыста қолдану. Графикалық дизайн, веб-технологиялар, желілік және жүйелік әкімшілендіру мен мобильді қосымшаларды әзірлеу. World Skills Қазақстан чемпионаты дәл осы 4 бағыт бойынша өтіп жатыр. Білім бәйгесі осымен 7 жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Талап бойынша сайысқа тек колледждердің 15 пен 21 жас аралығындағы студенттері қатыса алады. Әрбір құзыреттілік бойынша қатысушылар сағат 3-ке дейін жұмыс жасайды. Содан кейін сарапшылар, тәуелсіз сарапшылар бағалауды жүргізеді. Өңірлік чемпионаттың жалпы World Skills чемпионатының мақсаты жұмысшы мамандықтардың біліктілікті арттыру. Жалпы колледжіміз осы чемпионатқа 2015 жылдан қатысуда. 2021 жылы графикалық дизайн құзыреттілігі бойынша біздің студентіміз бірінші орынды алған болатын. Бүгінгі таңда ол дүниежүзілік чемпионатқа дайындалуда. Дүниежүзілік чемпионат бұл құзыреттілік бойынша Шанхай қаласында өтеді. Биылғы жарысқа қаладағы 5 колледжден 32 жас қатысуға ниет танытқан студенттерге тапсырманы орындау үшін 5 сағаттай уақыт беріледі. Білім додасының аймақтық кезеңінің жеңімпаздары бүгін анықталады. Үздік атанғандары республикалық және халықаралық жарыстарда бақ сынайды. Дана Сәлімқызы, Александр Янсен, муниципалдық телеарна.